бұл ысырап неден басталады ә, қажетті нәрседен артық жұмсалған нәрсе ысырап болады да мысалы тамақ жейміз тамақ жеу парыз оны артығымен жерсең ол ысырап болады ол адамға зиян Үғи. сол сияқты мысалы жаңағы жомарттық деп айтып отырсыз жомарттық жасау үшін бүкіл дүниені таратып жіберу міндетті емес оны жүйесімен сол жеткілікті түрде үнемі жасалған нәрсе жақсы да сондықтан осы мәселені нақты ә, жаңағы сіз өте дұрыс сұрақ қойып отырсыз қазіргі қоғамда мысалы ол екі түрлі қарастырады ғой мысалы уақытша үнемдеу уақытша жарататын нәрселер болады мысалы қазақ той жасайды да сол кезде бір шаш жібереді болмаса үй салып жатасың сол кезде бір үнемдеу керек ал бірақ кейбір адамдар бар өмір бақи шаш жүреді да содан кейін береке болмайды болмаса кейбір адамдар бар өмір боқи үнемдеп кетеді жа керек нәрсесін алмай қояды да мысалы ондай қоғамда көп өз тым шектеп былай қарасаң қа, табысы да жақсы жүріс ә, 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 тұрысы бәрі үйі бар бірақ қашан көрсең ақша жетпейті жүреді болмаса ойында болмаса шын мәнінде ақша жетпейді да екінші нәрсе бұл енді жаңағы ғылыми жағы бұл мына ә, жаңағы ә, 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 қаржыны жоспарлау жағы ғой мысалы қазақта сөз бар ғой бес жылын ойламаған еркек қасірет бес күнін ойламаған әйел қасірет дейді дұрыс па бір адам үйіне барып қалсаң әйел ойбай нан жоқ еді жоқ еді мынау жоқ еді деп кетіп қалады ол қасірет yeah. ал еркек адам соның бәрін ойластыру керек мысалы мен осынша аз табыс табам осы табысым мына үй салайын деп жатырмын оған қаншадан үнемдеуім керек тамағыма қанша керек киім кешек кейбір нәрселер болады үнемдейтін уақыт болады күніге той жасамайсың күніге жаңағы бет алды шақыра бермеу керек мен өзім қоғамда көріп жатамын кейбір адамдар ақша жетпейді қарыз алады бірақ өздері жаңағы кешке таман сауық ә, орындарына барып шашлық жеп моншаға түсіп біраз ақшасын қалдырып кетеді да кейде есептеп көрсем кейбіреулер менен көп ақша табады мысалы бірақ кейбір уақыттарда да бірақ үнемі жетпей жүреді бұның бәрі енді бір жағынан рухани жағынан алсаң дүниенің ақшаның қаражаттың берекесінің жоқтығында ал ғылыми жағынан алсаң материалдық жағынан алсаң ол жерде жоспарлау және де соған бір ыы ә, жаңағы тиянақты қарап есептеудің жоқ екенінің белгісі да